Бүгін Целиноград ауданына қарасты. Ақмол ауылдық округіне жаңа әкім сайланады. Науқанды өткізу үшін елді мекенде 4 сайлау бөлімшесі жасақталған. Оларда санитарлық талап қалай сақталған ел тарихында. Алғаш рет өтіп жатқан әкім сайлауына ақмолдықтардың белсенділігі қалай? Алдағы бейнематериалда. Ақмол ауылы Ақмола облысына қарағанымен елордадан қашық емес, арасы шамамен 30 шақырымдай. Целиноград ауданының орталығы. 12 мыңнан астам тұрғыны бар. Оның 6 мыңдайы кәмілеттік жасқа толған, яғни дауыс беруге құқығы бар азаматтар. Дәл солар бүгін ауылды алдағы 4 жыл бойы басқаратын әкімді таңдайды. Тұрғындар үшін 4 сайлау учаскесі ұйымдастырылған. Барлығы таңғы сағат 7-де әнұранды шырқатып ресми түрде ашылды. Іле-шала алғашқы дауыс берушілер де келді. 41 жыл тұрам мен. Жер мәселесі алған жоқпыз, 10 сотық жерді. Үй алған жоқпыз, сатып алып, салдық жерді. Жолда оңдаса, халық жағдайына қараса, сол енді жолымыз нашар. Сол жағдайын солар жөндесе, халықтың жағдайына, әкім болса, халықына жақын бол дейді. Жақын болған дұрыс қой енді. Біз өзіміз әкімге жақындағымыз келеді, әкім бізден қашпаса болды. Азаматтық сезіммен келдім. Өйткені ауылдың әкімін сайлап жатырмыз. Ол біздің болашағымыз. Қандай адам болады, қандай жауапкершілігі болады. Сол үшін өзім дауысым беріп келдім. Әкім болуға үш үміткер тіркелген, үшеуі де осы ауылдың тұрғыны. Жергілікті жұрт танып отыр. Үміткерлерде өз ауылымның басты мәселесін білем және оларды шешу үшін еңбек етемде бағдарлама жасаған. Бір қызығы, үш үміткердің де сайлауалды бағдарламасы сөзбе сөз сәйкес келеді. Мән-жайды түсіну үшін аудандық сайлау комиссиясына сауал жолдадық. Олар дауыс беру күні үгіт жүргізуге болмайды, сондықтан барлық үміткерге бірдей бағдарлама жаздық деп түсіндірді. Ал тұрғындар сайланған әкім ең бірінші шешуі керек бірнеше мәселені атады. Вода. Су, тағы да су. Бізде судың сапасы өте нашар. Кермек татыйды. Кейде жоғары қабаттағы үйлерге қысымы жетпей жатады. Нужно как-то решать вопрос. Жанымыздағы көлдің суын тазарту керек. Өзіміз балаларымыз сонда шомылдық. Бірақ немерелерімізді жібере алмаймыз. Ластанып кеткен. Машины нигде не мотались. Аулалар тазарып, көліктер бей-берекет тұрмаса екен дейміз. Сайлаудың ашық әрі әділ өтуін үміткерлер мен қоғамдық бірлестіктердің өкілдері, яғни байқаушылар, бақылайды. Айтуларынша заң бұзушылық тіркелген жоқ. Сайлаушыларға ешқандай қысым жүріп жатқан жоқ. Әркім, әр адам өзі бюллетенін алып, дауысын беріп, артық ешкім жоқ жандарында өздерін дауыс беріп, таңдаған әкімдерін қолдап жатыр. Жалпы Ақмола облысында бүгін 95 ауылға жаңа әкім сайланады. Дауыс беру кешкі 8-ге дейін жалғасады, сондықтан тұрғындарды белсенділік танытып, ауылдағы жағдайға бей-жай қарамауға шақырамыз. Талғатбек Абдықожа, Арман Ақшабаев, Хабар 24.